Алматыда аты аңызға айналған мына бір неделька субұрқаға қайта қалпына келтірілді. Жарты ғасыр бұрын салынған нысан тарихи қасбетін сақтай отырып жөнделді. Алматылықтарға ерекше қуаныш сыйлаған фонтан бүгін қала күнде қайта іске қосылды. Игі бастамаға мұрындық болған шахар басшысы Бақытжан Сағынтаев оның ашылу рәсіміне қатысып, жергілікті халықты мерекемен құттықтады. Шараға қатысқан әріптесім Аяулым Көлшігіт толық айтады. Қала күнін мерекелеу барысында 50 жыл бұрын салынған неделька субұрқағының жаңарған келбеті таныстырылды. Ескі қасбеті сақталып қайта жөндеуден өткен нысан алматылықтарды ерекше қуанышқа бөледі. Игі бастамаға мұрындық болған шаһар басшысы Бақытжан Сағынтаев бүгін тарихи орынның ашылу салтанатына қатысып, жиылған қауымды мерекемен құттықтады. Мұнда қайта іске қосылған субұрқақтан бөлек сәулетшілер сол маңдағы саябақ пен Абай атындағы ұлттық академиялық опера және балет театрының алдындағы гүлзар да қалпына келтірген. Здесь были заменены фонтаны. Мұнда инженерлік желінің қайта жаңартылған ерекше айта кеткен жөн. Себебі субұрқақ өте нашар техникалық күйде болған. Біз оның бұрынғы қалпын сақтай отырып жөндедік. Мәселен, бұрын соңды қолданылған мәрмәр тас пен гранит материалдарын тауып қойдық. Неделька субұрқағының алғаш іргетасы 1972 жылы қаланған еді. Содан бері бірде бір рет жөндеу көрмеген субұрқақтың бүгінде қайта қалпына келуі жаңа заманда шаһардың бұрынғы бейнесін кері қайтарды дейді еліміздің танымал тұлғалары. Осы ретте композитор Марат Омаров алғашқы махаббат әніне музыканы дәл осы саябақта шығарғанын айтып еске алды. Мына әсем қала Алматының субұрқағымен әуен шығып тұрған сияқты. Қалдарбек Намабаев ағамыз жазған сценарий бойынша алғашқы махаббат дәл осы скамейкада отырып, алғашқы махаббаттың бірінші сценарийін оқып, шабыт алып, 4 сағаттай оқыттым. 4 сағаттан кейін білесіз не болды? Трансформация болды менде. Алғашқы махаббат жүректі тербеді, мәңгілік бақ қоса қоштасым келмейді. Дос Мұхасан ансамблінің негізін қалаушы Мұрат Құсайынов та студенттік шағы өткен бұл саябақтың көркейіп жатқанына қуанышты. Жастық шағымды еске түсіріп отырмын. Жастық айтпақшы, біздің жастық шағымыз жаңадан Дос Мұхасан құрылып келеатқан кезде гитарымызды алып осы жерлерде қыдырып жүретінбіз. Кездесіп басқа музыканттармен қазір мына қаланың осылай жасылданып, соның бәріне біз қуанып жатырмыз. Барлықтарыңызды Алматы қаласының күнімен құттықтаймын. Шаһардың дамуында маңызды тарихи нысанды қалпына келтіру үшін мұрағат деректері мен фотосуреттер де зерттеліпті. Соның нәтижесінде саябақ пен субұрқақ максималды тарихи дәлдікпен тура 70-ші жылдардағы кейіпке қайта енген. Бұл мәдени орталық талай отандық фильмдерде де көрініс тапқан. Қайдағысын ұтыртеген қатпа мұрыны тәрпіш. Мана басқаша мақта бедің көріп. Қатпа деспейтін адам бар ма? Не деген сұмдық? Жалың аш болым мен бөтен ерке денесінің кез келген жеріне шап берем. Алғаш іргетасы осыдан тура жарты ғасыр бұрын қаланған бұл субұрқақ тұрғындардың әлі де есінде. Балалық шағында осындағы суға шомылып есейгенде алғашқы махаббатымен қол ұстасқан бұл алаң көпке танымал демалыс орындарының бірі. Ал мұндағы көздің жауын алатын атты атаулары жазылған жеті арка тіпті ертегі әлеміне ертіп әкететін. Алайда өткеннің еншісінде кеткен бұл естелік бүгінде қайта жаңғырды. Субұрқақ тек қайта жөнделіп қана қоймай, оның тарихи кейпі сақталып отыр. Осылай өткенмен бүгінді байланыстырған бұл неделька субұрқағы бірнеше он жылдықтан кейінде сол қариялардың немерелерін қайта ертіп келіп демалатын мәдени орталығы болып қала бермек. Сол заманғы ұлттық нақыштағы шамдар, қайта боялған аркалар, тіпті орындық пен қоқыс жәшігіндегі ою өрнектерде қаз қалпында сақталған. Неделька субұрқағы осылайша қала халқының өткенге саяхат жасауына мүмкіндік береді. Понедельник, вторник. Дүйсенбі, сейсенбі, бейсенбі, жұма, сенбі, жексенбі, яғни аптаның қай күнінде кездесетінімізді белгілесек, сол арканың астында жолығатынбыз. Өте керемет уақыт еді. Сол естелікті жоғалтқымыз келмеген біз субұрқақтың бұрынғы қалпында сақталуын қалаған.
қолдаған едік. Міне бүгін қала әкімінде бізді қолдағанына дән ризамыз. Дядя моего папы. Менің әкемнің ағасы осы театрда дирижер болып істеген. Балалық шағымда жиі осында келетінмін. Сондықтан мен ол кісі туралы естелігімнің сиелігенін қаламадым. Бүгінде бұл тілегім орындалды. Жалпы бүгінде қаланың тарихи келбетін сақтауға бағытталған бірқатар шаралар жүзеге асуда. Соның ішінде Абай атындағы ұлттық академиялық опера және балет театры мен Неделька субұрқағы шаһардың өзіндік тұтас жасыл белдеуін құрап, қоғамдық кеңістіктермен үйлесетін маңызды нысандар болып табылады. Аяулым Көлжігіт, Медет Саматұлы, Алматы телеарнасы.